1995 жылдың 18 қазаны. Президенттің жарлығымен 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні болып бекітілді. Осылайша мәні терең мемлекеттік мереке 1996 жылдан бастап дәстүрлі түрде тойланып келеді. Ең бірінші мақсаты елдің бірлігін сақтау. Және барлық ұлттарды сол қазақ ұлтының қол астында, қанатының астында біргелікте осы тәуелсіз Қазақстанды енді көтеру. Соғыстан кейін қандай халықтарды қол астына, қанатының астында алып, нан беріп, тамақ беріп, ел беріп, жер беріп, көркеюге, өмір сүруге жол берді. Сондай дәрежеде біз оны қабылдауымыз керек. Бұл мереке бірлік пен ынтымақтың ұйытқысы, этностар татулығының нышаны саналады. Қиын қыстау заманда көш басын ұлы далаға бұрған оларды қазақ елі құшақ жая қарсы алды. Бір үзім нанды бөліп жеп, жүзі басқа болғанмен жүрегі бірдің барлығын бауырына басты. Тәуелсіз Қазақстанның тарихында бұл іс-шара әрқашанда қазақ халқының, Қазақстан халқының алуан этностарды қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шақтырмай дегендей мәпелеп өсіріп жүрген қазақ жеріне деген біріншіден алғысымыз. Герольд Бельгер айтқандай, ұлтым неміз, бірақ жаным қазақ. Біз қазақша сөйлейміз, біз әртүрлі қазақ халқының тағамдар пісіреміз, отбасында. Және де бірлік күні біздіміз үшін бұл өте-өте маңызды. Қазақ достарым бар. Біз арқашан қазақша сөйлейміз, біз әртүрлі тілдерді үйренеміз. Қазақстан халқы ассамблеясы. Жаханда ешбір баламасы жоқ бұл ұйым 1995 жылдың наурызында құрылды. Елімізде қазір 34 достық үйі бар. Сондай-ақ 130-дан астам этнос өкілі тұратыны белгілі. Ал пейілікен қазақ халқы мен ортақ үйіміз отанана. Ешкімді ешқашан өгейсіткен емес. Ассамблея өте ауқымды қайырымдылық шараларын дер кезінде және жедел ұйымдастырып келеді. Ассамблея мүшелері қайырымдылық керуені жобасы арқылы мұқтаж жандарға үнемі қолдау көрсетіп жүр. Балтардың өзінде құны 1,7 миллиард теңгеден асатын көмек берілді. Бірлігі мықты, халықтың күш-қуаты азаматтардың бір-біріне деген осындай қамқорлығынан айқын көрінеді. Күні кеше төтеннен тілсіз жау келіп, аймақтар су тасқынынан зардап шеккенде, ассамблеяның 12 мың еріктісі көмекке ұмтылды. Олар күні-түні жергілікті халықпен бірге еселі еңбек етті. Тікесінен тік тұрып, қарғын судың салдарымен күресті. Төтенше жағдайда төртеудің түгелі екенін, төрткіл дүниеге тағы бір көрсетті. Бүкіл этномәдени орталықтар бар. Тағы да барлығымыз бір болып бүгінге дейін 1500 тоннадан аса гуманитарлық көмек. Сомасымен айтсақ, 770 миллиондай жаңағы теңге гуманитарлық қайырымдылық, яғни көмек көрсетілді. Береке бастауы бірлік қағидасын ұстанған еліміз үшін айтулы мерекенің орны ерек. Тарих тоғыстырған тағдырлар қара шаңырақ астында тату тәтті ғұмыр кешіп, ұлттар бірлігінің озық үлгісін көрсетіп келеді. Бұл шынайы достықтың арқасы, елдіктің еңселі белгісі.